қарастыратын тақырыбымыз мемлекеттік бюджет, оны болжау және жоспарлау. Мемлекеттік бюджет түсінігі. Экономикалық әдебиет, заңдар, монографиялық оқулықтар, ғылыми мақалалар беттеріндегі бюджет термині әртүрлі ұғымда пайдаланылады. Мысалы, ақша қаражаттарының кірісі мен шығысы формасында, немесе ақша қаражаттарының негізгі орталықтандырылған қор ретінде. Осыған қоса әдебиетке, мемлекеттік бюджетке тағы да келесідей анықтама берілген. Біріншісі бюджет ол қаржылық жоспар. Екінші бюджет ол басқарушылық жоспар. Үшінші бюджет ол заңнамалық құжат. Төртінші бюджет ол коммуникациялық құрал. Бесінші бюджет ол бюджеттік салық саясаты дәлелдейтін құжат деген. Мемлекеттік бюджет түсінігі. Ол өз алдында жеке бір экономикалық категория. Ол мемлекеттің ақша қаражаттарына орталықтандырылған қоры, ол экономиканы реттеу арналған құрал, бюджеттік механизм арқылы, ол мемлекеттің негізгі қаржы жоспары, ол барлы бюджеттік қарым-қатынасқа қатысушылар міндетті түрде орындайтын заң. Енді мемлекеттік бюджет келесілерге бөлінеді. Ол өндіріс көлемі, инвестициялар, нақты кірістер, жұмыссыздық деңгейі, ақша массасының көлемі, пайыз деңгейіне, валюта бағамы, мемлекеттік борыш, инфляция. Бюджетті экономикалық басқарудың құралы ретінде пайдалануы мынандай маңызды қасиеттермен дәлелденеді. Ол заң күшіне ие. Мұнда қоғамдық өндірістің дамуына бағытталған, оның тиімділігін жоғарылатуға, қоғам мүшелерінің мұқтаждықтарын қанағаттандыруға арналған бағдарламалар тікелей көрсетілген. Бюджеттік қатынастарды пайдалануға құқықтық формада болғандығы оған өте үлкен ұтқырлық және ұйымдастырушылық мән береді. Экономикада тауарлы ақша қатынас болғандықтан экономикалық пропорциялар екі формада көрініс болады. Яғни натуралдық заттық және құндық ақшалай. Натуралдық заттық форма қоғамдық өндірістің құрылымдық бөлімдер арасында материалдық техникалық құралдарды бөлумен оларды жұмыс күшімен қамтады, ал құндық форма ақшалы қаражаттарды бөлінудің пропорцияларын анықтауды қарастырады. Ішкі өнім бөлудің ақшалы формасының біршама дербестік болуының салдарынан қоғамдық өндірістік құндық құрылымын зерттейді, мүмкіншілік болады және ол қажеттілік экономикалық нәтижеге жеткізіледі. Құндық құралдарды қаржы, бюджет, несие және тағы басқа пайдалану мемлекетке қоғамдық өндіріс құрылымын жетілдіру мен экономикалық процестердің тиімділігін жоғарылатуға мүмкіндік береді. Реттеу құралы ретінде мемлекеттік бюджет экономиканың салалық және аумақтық пропорцияларын жетілдіруге, өндірістік салаларын дамуын реттеуге, қаржы ресурстарын жалпы мүддеге сәйкес қайта бөлуге пайдаланады. Ол еңбек, ақша және материалды ресурстарды пайдалануын ынталандыру, экономиканың барлық тізбектерінде жүйелі бақылауды іске асыру және басқа да әлеуметтік экономикалық мақсаттарды шешуге мүмкіншілік береді. Экономиканы басқарудың белсенді құралы ретінде мемлекеттік бюджетті айтуға болады. Себебі бюджет негізі, бюджеттік қатынастар қоғамдық өндіріс дамуы мен оның тиімділігін жоғарылату мүдделерінің алуан бағытында пайдаланады. Мемлекеттік бюджет экономиканы басқару құралы ретінде сипаттай отырып, бұл құралдың рөлі объективті алдын ала анықталғанын айрықша айту қажет. Оған дәлел, біріншіден экономикалық байланыстарды жалпы реттеу нәтижесінде бюджеттік қатынастарды негізгі қаржылық құжат арқылы формада пайдалану, екіншіден мемлекеттік бюджетті болу табиғи негізінде оның қоғамдық өндіріске әсер ететін маңызды экономикалық құрал ретінде пайдалану, бюджеттің мәні мен рөлі оның экономикалық құрал ретінде ерекшелігімен дәлелденеді, яғни ол қоғамдық өнім бөлу саласын кең пайдаланатын құндық құрал болып табылады. Экономиканың дамуына байланысты оның басқару құралы ретінде бюджеттік бақылаудың мәні ұлғаяды. Қоғамдық өндірістің ауқымы неғұрлым ірі болса, соғұрлым экономиканың өсу қарқыны жоғары. Сондықтан ақша қаражаттарын уақытында қалыптастыру мен тиімді пайдалану процестерін бақылау өте маңызды. Бюджеттің рөлі экономиканы ынталандыру есебінде арнайы бюджеттік механизм арқылы іске асырылады. Осы механизм арқасында объективті түрде
бар қатынастарды экономиканың даму мүддесіне пайдалануды мүмкіншілігі болады. Жалпы бюджеттік механизм ол бюджеттік қатынастардың ұйымдастыруға мемлекеттік құрастырған және пайдаланатын арнайы формалар кешені және қаржылық ресурстарды қоғамдық іс-әрекет салалары, экономика салалары және елдің аумақтары арасында қайта бөлуді қамтитын әдіс-тәсілдерінің жүйесі. Бюджеттің рөлі экономика ынталандырушы есебінен арнайы бюджеттік механизм арқылы іске асырылады. Осы механизм арқасында объективті түрде бар қатынастардың экономиканың даму мүддесінде пайдалану мүмкіншілігі болады. Бюджеттік механизм ол бюджеттік қатынастарды ұйымдастыруға мемлекеттің құрастырған және пайдаланатын арнайы формалар кешені. Мемлекет бюджетін сан мемлекеттік бюджет сан қырлы маңызын ескере отырып, ол тек экономикалық категория және мемлекеттік орталықтандырылған ақшалай қаражаттар ретінде ғана емес, сонымен бірге негізгі қаржы жоспары әлеуметтік экономикалық үрдістерді реттеу механизмінің жиынтық ұғымы ретінде қарау керек. Мәселе мемлекеттің бюджетті қоғамдағы барлық экономикалық үрдістерді бейнелейтіндіктен, сондай-ақ барлық негізгі институттары, салықтар, мемлекеттік шығыстары, мемлекеттік кредит, мемлекеттік қарыздар және тағы басқа өзінің шоғырланған көрінісін табандықтан бюджет мемлекеттік негізгі қаржы жоспары ретінде сипаттайды. Оның бюджеттік экономикалық мазмұнын құрайтын қайта бөлгіштік үрдістер қарастырылады. Негізгі қаржы жоспарының кірістер мен шығыстарының айрықшалықты баптары, мемлекеттік ақшалай қаражаттарының орталықтандырылған қорын қалыптастырудың көздері мен қорды пайдалану бағыттары көрсетіледі. Елдің негізгі қаржы жоспары мемлекеттің жоспарлы қызметінің жемісі болып табылады. Онда қоғамның барлық мүшелерінің мүдделерін бейнелеп көрсететін мемлекеттік еркі білдірілген. Мемлекеттік бюджет арқылы жүргізілетін жалпы мемлекеттік бақылау қаржы бақылау түрінде іске асырылады. Бұл мемлекеттің экономикалық және қаржылық саясатын іске асыруға арналған әсершіл құрал. Қаржылық бақылау барлық деңгейдегі бюджеттерді қалыптастыру процесінде және де оларды орындау жөнінде есеп беруді жүргізу, мемлекеттік активтерін мен гранттарын пайдалану және тағы басқа бюджеттік әрекеттерді іске асырылады. Бұл бақылау уақытша шара емес, ол үнемі жүргізіледі және экономика басқарудың барлық ұйымдастырушы жұмысын ажырағасыз құрамдық бөлігі болып табылады. Қаржылық ресурстарды бюджет арқылы бөлінудің қоғамдық өндіріске әсері сандық және сапалық жақтармен сипатталады. Сандық және бюджет арқылы қайта бөлінген қаржы ресурстарының үйлесімдері мен деңгейі бойынша білінеді. Қаржы ресурстары түсінігі ретінде мемлекет пен шаруашылық субъектілерінің ақша қаражаттарының жиынтық қоры болғандықтан олардың өсуінің негізгі факторы болып жалпы ұлттық табысын ұлғаю табылады. Мемлекеттің қаржы ресурстарының сандық мөлшері жиынтық қаржы балансы көрсетілуі мүмкін. Мұндай балансы бюджеттік жүйенің барлық ресурстарына қоса ұлттық қор ресурстары мен барлық меншік формадағы шаруашылық субъектілерінің ресурстары жатады. Бюджет арқылы бөлінетін қаржы ресурстарының экономикалық тигізетін әсерін сапалық сипаты келесілермен сипатталады. Біріншіден, мемлекеттік бюджетте қаражаттар салымын бағыттары пайдаланады. Екіншіден, мемлекет осы қаражаттарды экономика дамуының қосымша ынта ретінде және оларды жұмылдыру мен елдің экономикалық өсуін жетілдіру, өндіріс тиімділігін жоғарылатуға жұмсау әдістері қолданылады. Мемлекеттік бюджет экономикалық ынта ретінде басқа экономикалық ынталардан айыратын белгілі ерекшелігі бар. Бюджеттің экономикалық ынта ретіндегі рөлі тек қана бюджеттік қатынастар ұйымдастыру формулалары арқылы кәсіпорындарда неғұрлым жоғары экономикалық нәтижеге жетуін құштарлау емес, оның рөлі ең алдымен бас шаруашылық субъектінің, яғни мемлекеттің мүдделерін іске асырудың бюджетінің әрекетімен байланысты. Егер қаржы ресурстарын бюджетті қайта бөлісу арқылы ғылыми-техникалық прогресс тездетілсе, қоғам өндірісінің салалық және аумақтық құрылымы жетілдірілсе, экономикалық өсудің факторларын белсендірілсе, онда бұл арада бюджеттің экономикалық тезген тек сандық әсері ғана емес, мұнда бюджет барлық қоғам өндірісінің экономикалық рента ретінде сипатталады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.